Ғабидолла Абдрахымов оңтүстіктің тумасы. Бұған дейін бірнеше қызметтік салаларда жемісті еңбек етіп елбасының сеніміне ие болған білікті азамат. Бір жылдан бері жұмысында жүктелген міндетті де абыроймен атқарып келеді. Мұны қала белсенділері де мойындап отыр. Шаһар басшысы келген күннен халыққа жағдай жасап, Шымкентті көркейту жолында бар күш-жігерін жұмсайтынын айтқан болатын. Бәріміз бір қол болып, біздің қаламызды деңгейін үлкен деңгейге, үлкен стандарттарға сәйкес қылып, тек қана Қазақстанда емес, осы өңірдегі ең бір әдемі, ең бір қолайлы, күні-түні адамдар көшеде қыдырып жүретін, Шымкентке келетін адамдар қайтыс келмейтін қала қылуымыз керек. Қарашалдыда уәде беріп, шаһарды ірі мегаполистермен теңестіруге кіріскен Ғабидолла Рахматұллаұлы жоспар түзді. Үш айда шаһарды дамытудың 2020 жылға дейінгі концепциясын жасап, қоғамдық талқылауға тастады. Оны 5 жылға бөлетін болсақ, ол 100 миллиард әр жылы. Біздің қазіргі Шымкент қаласының бюджеті 85 миллиард. Оған әлі ана инвест проекттерді қосылмаған өзінде. Сондықтан егер де біз жыл сайын қала бюджеті где-то 150 миллиард көлемінде болатын болса, бұл айтылған нәрсенің бәрі орындалады. Көпшіліктен оң бағасын алған даму концепциясы аясында ақылды қала жобасы жүзеге аса кетті. Бірден Шымкент Сити заманауи тұрғын және іскерлік орталығын салу жоспары қолдауға ие болды. Оған шетелдік инвесторлар қызығушылық танытып жатыр. Қала әкімі шаһар жолдарын жөндеп, қала тазалығына аса мән берді. Бір жылдың ішінде қаладағы 98 көше жаңарып, жол қауіпсіздігі нығая түсті. Жылда мына 2016 жылды атап айтатын болсақ, көптеген тірліктер атқарылып жатыр, көптеген жұмыстар істеліп жатыр бүгінгі таңда. Жеңілдегі атап айтқандай жол саласына көптеген қаражаттар бөлінді, жеңілдегі 13 миллиардқа жуық деп, ондай бізде мына Шымкент қаласында бөлінбеген. 2016 жылы бізге ол үлкен жетістікті бөлейм. Концепцияның бір саласы ол жолаушылар көлігін дамыту болады. Сол жерде біз сол концепцияға сәйкес бүгінгі таңда ол бірнеше атап айтатын болсақ, коммунальный муниципальный парк сол жоспарланып болады. Бүгінгі таңда ол Гринбас компаниясымен меморандум түзілді. Ал жуырда ғана іске асқан Шымкент байк жобасы жалпы қалалықтардың көңілінен шықты. Көпшілік әкімнен үлгі алып, көліктерін тастады. Салауатты өмір салтын ұстанып, экологиялық ахуалды жақсартуға кірісті. Велосипед тебу, велосипедпен жүру, ол біріншіден отбасының бюджетіне өте тиімді. Екіншіден ол денсаулыққа пайдалы. Үшіншіден біздің демалып жатқан күнделікті ауамыздың тазалауына үлкен өзінің бір несін қосады деп ойлаймын. Уәде еткенде әкімнің өзі велосипедке алғашқылардың бірі болып отырды. Қалада бұрын соңды болмаған веложол салынды. Шымкент байк жобасын тұтынушылардың қатары артып, әкімнің атқарған ісіне оң бағасын беретіндер көбейді. Әкімге біз ризамыз. Осыншалықты халықтың жағдайын жасап, үлкен жұмыстар атқарып жатыр. Сондықтан да әкім біз әр уақытта жақсылық тілейміз. Қалада өзгеріс көп енді. Сол кісінің не әрекеті бар, басқарма өзгеріс көп бар ғой қала. Шымкент күннен көркейіп жатыр ғой. Көшелерге асфальт төселіп. Республикамызда үшінші қала атанған шырайлы Шымкенттің 14-ші әкімі келгелі қала көркейіп, саябақтар мен гүлзарлар абаттандырылды. Қошқарата өзеніне келушілерге де жағдай жасалды. Сонымен қатар Шымкент экономикалық тұрақты, ыңғайлы, қауіпсіз әрі шырайлы ақылды қалаға айналып келеді. Гүлжан Байназарова, Нұрғали Қошаналиев, Дилшат Адашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.